Соңғы қоңырауыны Жамбыл Жабаев атындағы нөмірі 26-шы мектеп гимназиясында да естілді. Бірнеше ай бойы дамыл таппай бұл жараға әзірленген оқушылар флешмоб әзірлеп ән салып қоштасу вальсіне түсті. Биыл мектеп бітіруші түлектердің 90% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысатын мектептің мерекесіне арна тілшісі де куә болып қайтқан еді. Үздік аттестатқа үміткер түлектің бірі Аделя Құдиярбекова физика-математика пәнін таңдап отыр. Болашақта Алматы қаласындағы ұлттық университетте байланыс мамандығы бойынша білім алуды көздейді. Қазіргі таңда ұлттық бірыңғай тестілеудің байқау сындарында сүрінбей үздік нәтижеге қол жеткізіп жүрген көрінеді. Осы мектептің біліміне үлкен рахметімді айтамын. Физика-математика пәніне де үлкен жетістіктерменен мені дайындап жатыр. Мектеп ұжымы қонақ ретінде облыстық білім ішкі саясат басқармасы тарапынан өкілдер шақырған. Білім басқармасы мектептің бірқатар мұғалімдер марапаттады. Ішкі саясат басқармасының өкілдері болса, оқушыларға мотивация беріп, ізгі тілектерін жаудырды. Бұл бітірушілерге әрбір қадамдары сәтті болсын деп тілегім келеді. Алдағы уақытта тек үлкен жетістіктерге, жемістерге қол жеткізе берсін. Ең бірінші сынағы ұлттық бірыңғай тесті, содан сүрінбей ата-аналар сабырлықпен өткізсін деп тілегім келеді. Өмірлері әрдайым ашық, өзіміздің еліміз Қазақстан үшін еңбек ететін азаматтар болмасын деп тілектеспін. Жамбыл атындағы нөмірі 26-шы мектеп гимназиясынан биыл 70 түлек қанат қағып ұшады. Оның ішінде бір оқушы алтын белгіге үміткер болса, 10 бітіруші ерекше үлгідегі аттестат алуға ниетті. Оқушылардың 90% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Әзірге мектептің орта балы 100%-дан жоғары көрсеткішті құрап отыр. Осы оқушылардың ішінен бір оқушымыз оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университет Мұхтар Әуезов атындағы университеттің дизайн факультетіне сертификатты жеңіп алды. Уже грант иегері университеттің гранты берілді. 70 түлектің 60 оқушысы ұлттық бірыңғай тестке қатысады. Енді міне санаулы күннен кейін бірінші қорытынды емтихандар басталады. 25 мамыр күні еліміздің барлық мектептерінде соңғы қоңырау соғылды. Оңтүстік Қазақстан облысынан 33736 оқушы мектеппен қоштасты. Оның ішінде 1700 түлек алтын белгіге үміткер болса, 1000-нан астам оқушы үздіктер сапында. Айта кетейік, мектеп түлектерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында олардың түнгі уақытта сейілге шығуына тыйым салынған. Лаура Сарман, Нұркен Жалбеев, Нар Ньюс.